Беликтега ауыз тиіс Жамбыл ауданына су жаңа әкім тағайындалды. Енді бұл қызметті Ерлан Қыдралулы атқарады. Облыс әкімі Бердібек Сапарбай аудан активіне жаңа әкімді таныстырып, жұмысына сәттілік тіледі. Аймақ басшысы Жамбыл ауданының жоғары әлеуетін тиімді пайдаланып, өңірдің экономикасын көтеруге, кәсіпкерлік ауыл шаруашылығы саласын дамытуға барынша ден қою керектігін атап өтті. Сондай-ақ ауданның жаңа басшысына әлеуметтік мәселелерді оңынан шешу, қоғамдық тұрақтылықты қамтамасыз ету жолында жүйелі жұмыстар жүргізуді тапсырып, нақты міндеттер жүктеді. Әкімнің қызметіне сәттілік, табыс тілейміз. Әкімнің жұмысы нәтижелі болар, егер ол аудан тұрғындарымен жиі-жиі кездесіп, сол кісілердің шешілмей жатқан мәселелерінің шешілуіне көмектесіп тұрса, онда әкімнің болашағы да, жұмысы да жаман болмайды. Мен енді ойлаймын, өздеріңіздің тумасы болғаннан кейін, өздеріңіздерді жақсы білетін болғандықтан, сіздермен жиі-жиі кездесіп тұрады деп. Ерлан Қыдралулы 1966 жылы туған, еңбек жолын 1986 жылы Жамбыл ауданында Крупская атындағы колхозда зоотехник болып бастаған. 2016 жылғы қыркүйектен бастап Жамбыл ауданы әкімінің орынбасары лауазымында қызмет атқарып келді. Облыс әкімі Бердібек Сапарбай Жамбыл ауданы жұмыс сапары барысында Көлкайнар ауылдық округ әкімінің еңбек ауылының тұрғындары алдындағы есеп беру жиынына да қатысты. Ауылда мал басына өсу динамикасы байқалады. Су үнемдеу технологиясын енгізу бойынша жұмыстар атқарылуда. Округке қарасты 5 елді мекеннің 4-еуі ауызсумен қамтылған. Өз кезегінде тұрғындар ауылға тартылған газды үйлерге кіргізу, жайылым тапшылығы, жеке тұрғын үй құрылысына қажетті жер телімдерін беру секілді мәселелерді көтерді. Облыс әкімі кейбір мәселелер бойынша өзі жауап беріп, негізгі басымдықтарға айрықша тоқталып өтті. Суды аз керек ететін егін егуіміз керек. Өйтпесек болмайды. Оны егіп алып, ертең су болмай, бекер шығынға қалмауымыз керек. Ал енді жаңағы айтқан газ туралы, газды биыл шешеміз. Қазға осы неде 13 елді мекен ғой деймін, 13 елді мекен бар. Ана орталық неге үйлердің бәріне газ келген, бірақ ана орталық магистралға қосылмаған. Соның біреуі мына сіздердің еңбек ауылдарыңыз. Оны біз білеміз. Аймақ басшысы ауылдағы жұмыссыздар санына да назар аударып, тұрғындарды мемлекеттік бағдарламалардың мүмкіндіктерін тиімді пайдалануға шақырды.